Ассалаумағалейкум. Брат, бір 100 теңге шыға ма, проездге жетпей тұр еді. Хорошо. Аудара аласың ба? Давай, давай. Давай, кеттік. Мынаны төлей салшы. Серьезно? Иә. Қалай үйреніпсің сен бұны? Ау? Қалай үйреніпсің сен бұны? Істесейші, көрсетемін. Просто проездге тиын болмай тұр да, өзің түсініп тұрған шығарсың. Две игры. Екеуміз ұрып тастайық онда. Сынса да қоймайсың ғой. Сен ұр енді екінші. Ассалаумағалейкум, бауырым. Проездге 100 теңге шыға ма? Болды, басқа жоқ, дорогой мой, басқа жоқ. Бауырым, 100 теңге. Жаңа төледік қой, дорогой мой. Метро, автобус, мен не салайын. Жоқ, саған переведу, я тебе говорю. Төлей салшы мынаған. Анаған істейсіз? Жаңа ғана төледім ғой мен саған. Бауырым, пранк қой, ана жерде камера тұр. 100 теңге шығып қой ма проездге? Шығу керек негізі, бірақ наличка жоқ та. Жүр, жүр, мына жақта менде бар. Наличка ма? Ей, бауырым, асығып тұрған жоқсың ба? Жоқ, асық емес. Кел онда. Бір-біріне ұрып жібермедік па? Брат. Апа. Мені видеоға түсіріп жіберіңізші. Бокстан тренировкадан шыққанмын ғой. Давай, давай, давай. Осылай ұстап тұрыңыз. Мен өз өзім көріп тұрайын. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Егер де сіздерге 5 жігіт қатарынан жаңағыдай тиісіп жатса, осылай қорғанасыңдар. Осы приемдар. Жігіттер, қойыңдар, қойыңдар. Жігіттер, Осылай қорғанасыздар. Түсіндіңіз ғой, а? Жігіттер, бокспен айналысамыз, тренировка жасаймыз. Хоп! Хоп, хоп, хоп! Давай, давай, давай. Вот так держите, вот так. Чуть вот так. Ага. Ас! Ас, ас! Ас, ас, ас! Жігіттер, спортпен айналысамыз. Арбатта бүгін кешкі жаттығу. Ус! Ус, ус! Ус! Хоп! Так, короче. Қалай? Арбатта кешкі тренировка. Жігіттер, келеміз, дайындаламыз. Если надо, еще раз пересниму. Нет, это был пранк. Там камера. Ой, здрасте. Үнемі мықты және сергек болу үшін спортпен шұғылданыңыз. Сіздермен болған Рахат Маратов. Кездескенше.